Дінмұхаммед Қонаевтың өмірден озғанына 20 жыл өтті. 1993 жылдың 22 тамызында мемлекет қайраткері Қазақ СССР Коммунистік партиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы болған Қонаев 81 жасында қайтыс болған еді. Бүгін оның бір кездегі үзеңгілестері мен билік және қазіргі оппозиция өкілдері Алматыда өзі тұрған үйдің жанында орнатылған Қонаев ескерткішіне жиналып, гүл шоғын қойып бір минут үнсіздікпен еске алды. Бұл Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаевты еске алуға арналған жалғыз шара емес. Бұған дейін арнайы еске алу кеші өткенді. Бұл кеште қайраткердің бұрын-соңды жарық көрмеген суреттерінің көрмесі ұйымдастырылды. Кештің негізгі мазмұны Қонаевтың сіңірген еңбегіне берілген баға болды. Кейінгілердің емес, сол күндердің куәгерлері берген баға бүгінгі Қазақстанның негізін қалыптастырушы кім екенін айқындайды. Демекенің кезінде мына Қазақстанда 14 облыс бар еді. Демеке 19 облысқа жеткізіп кетті. 160 аудан бар екен, оны 214 аудан ұлып кетті. 47 жаңа қала соқты. 70-ден аса жаңа үлкен-үлкен поселктер соқты. Ал енді жаңадан ашылған завод, фабрика, колхоз совхозда есеп жоқ. Айсберг. Бұл тұсауы осы кеште кесілген Димаш Ахметұлы туралы деректі фильмнің атауы. Режиссер Владимир Тюлькиннің сөзінше, Қонаев тұлғасы әзірше төбесі ғана көрініп тұрған мұстау секілді. Бірақ уақыт өте су астындағы алып бөлігі айқындала түспек. Осындай атауға ие болған фильм режиссері Қонаев тақырыбына өзге де деректі фильм түсіріпті. Онда Қонаев пен Назарбаев бейнесі салыстырылады. Автордың айтуынша, түсірілім кезінде Димаш Ахметұлының тереңдігі мен мейірімділігіне таң қалған. Был такой интервью у Мурата Мухтаровича. Фильмде Мурат Әуезовтің Назарбаев кірпіш, ал Қонаев алмас деген сұхбаты бар. Яғни кірпіштер Қазақстан тарихында әлі де көптеп кездеседі. Ал Қонаев секілді алмастар некен саяқ. Мен осыған толық келсемін. Билеуші мейірімді болуы мүмкін емес. Ол Назарбаев секілді қатал болуы керек. Назарбаевта жұмсақ билеушінің рөлін ойнайды, бірақ шын мәнінде қатал. Негізі барлық билеуші қатал. Ал Қонаев секілді мейірімді тұлға өте сирек. Тіпті менің ойымша Қазақстан тарихында сондай жалғыз билеуші болып қалады. Играет роль мягкого человека. 1960 пен 62 жылдары және 1964 пен 86 жылдары ел басқарған Қонаев туралы бүгінде алуан пікір бар. Кейбір көзтірі замандастары бес облыстың жерін Ресей құрамына қосуға келісті деп айыптайды. Енді бірі Ресей отарында бола тұра қазақ жерін сақтап елдің өсуіне үлесін қосып кетті дейді. 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы да Қонаевты орнынан алып Қазақстанға еш қатысы жоқ Кольбинді әкелуден басталған еді.